радио сияқты бастаймыз ба, деке? Қалайыңдар, сол. Ал, қайырлы кеш, құрметті біздің подкастымыздың көрермендері. Біздің негізі тек қана колледждің түлектері емес, басқа саладағы жүрген адамдарды қарайды екен. А, да? Иә. Мен ойладым, біздің аудитория тек колледждің несі, выпускниктері ме? Көбінесе, көбінесе солар әрине. Бірақ мысалға лицейлердің басшылықтары болмаса осы осы темада жүрген адамдар да қарайды екен. Образование тақырып. Yeah. Енді бірінші тақырыптарды қарады, өйткені директор мырза келді да. Біз кішкене глобальный нәрселерді айттық. Иә, yeah, иә. Yeah. Оның үстіне директор мырзаның окружениесі тек колледж бен педагог. Иә, иә, ол кісі жан-жақты. Жан-жақты дамыған кісі ғой. И бұл жолда мен ойлаймын, біздің подкастты қазір көбінесе колледждің түлектері қарар. Бірақ сен өзіңде нетворкің қарайды Құдай қаласа. Енді социальный сетке салып жібересің ғой, Құдай қаласа. Бөлісеміз. Бөлісіп жіберсең. Өйткені біз бүгін өте маңызды, терең және мағыналы информативный әңгіме айтайын деп отырмыз. Өйткені бізде қонақта бүгін құрметті қонақта құрметті көрермендер. Менің досым, біздің колледждің Қазақ Түрік Есеп Экономикалық қазір Жамбыл инновациялық колледжінің түлегі 2011 жылғы, сосын СДУ-дың түлегі, сосын шетелге болашақпен Кардиф университетінің түлегі. Қазіргі таңда сол бүкіл кәсіби өмірін IT мамандығына арнап жүрген мен досым Данияр. Қош келдің, дәке. Қош болдық. Мынандай эффект бар ғой бізде. Бүгін міне түнгі біз өзіміз соңғы кезде түнде ғана жазып жүрміз өз. Енді Астанада бәрі сондай тұруда көрді. Байқап отырсың ба? Байқап отырмын. Қай уақытта жазайтын? 9-да болсам дейді. Тоғызда болса қолады екен. Иә, иә, примерно солай. Қош келдің, Астанаға да қош келдің. Иә, қош келдік. Жақсы. Қандай жұмыстармен келіп қалдың Астанаға? Сол как раз болашақ 5 жыл отработкасы бітті. Ох, тем более бөлек құтты болсын деп қояйық мына жерде. Өйткені сол договорларын қол қойып, анау мынау соны оның үстіне мен жаңағы үйге салаққа қойғанда маманың атындағы үйді тұғын, сол мама келіп қол қою керек, бір жағынан тағы Астананы көріп қыдырсын деп бірге келіп қалғанбыз. Керемет, керемет. Енді жалпы айтқанда болашақпен оқығаныңа өкінбейсің ба? Осы 5 жыл отработканы қиналып атады ғой, мен өзім оқымадым да. Меніңше ол приоритетін ойлаймыз. Біреу егер шетелге асығып қаласынан қалайда кетсем деп тұрса, мүмкін өкінер ме еді? Ондайларды білемін. Ондайлар әсіресе 5 жыл емес, 2 жылда отработкасын бітіреді. Бізде не бар, коэффициенттер бар. Егер сен ауылдық жерге барсаң, образовательныйға барсаң, сондай жерге барсаң, коэффициенттерің өседі. Елдер СДУ таңдайды. Өйткені СДУ өзі қаскелеңде ресми. И еще өзі университет, еще жаңағы 40 коэффициентпен 2 жылда жалпы болса елдер. Это тез-тез жауап, сосын еркіндеу жүрге тұрсады. Мен олай асықпадым негізі содан кейін. Әлгі жерде лайфхак кетті дейсің ғой. Лайфхак кетті. Бірақ бұл лайфхакты болашақта өткендердің бәрі біледі. Жасырын нәрсе емес. Иә. Бүгін енді біз не туралы сөз қозғаймыз? Әрине сенің кәсіби өмірің туралы, IT саласы туралы әңгіме айтайық. Бізді тыңдайтын көрермендерге біраз-біраз инсайттар, информация берейік. С первоисточника дейді ғой, соның ішінде қайнап жүрген қазанның ішінен кәдімгі нелерді, информацияларды алайық. Неден бастасақ? Бағана сен осы подкаст басар алдында айттың да, сен өзің мамандықты таңдаған кезіңде, ол енді колледж кезі ме? Иә, колледж бітіріп, өнерге түскеннен кейін біз мынандай маман, мен өзім принцип мынандай болды да, главный грант болса, потом разберемся деген. Менде де ондай принцип болды. Негізі жақсы принцип па еді? Иә, иә, иә. Ол главный жаңағы қанша ақша экономда болсам, одан кейін көреміз ғой деген. И бірақ повезло, мен СДУ-ға вычтеха түсіппін. То есть мен білмеймін вообще басқа мамандыққа түсіп қалай болады екен, ол бір мехматқа түсіп қалай болады екен. Мехмат та жақсы мамандық, бірақ ол менің неме сәйкес келмеуі мүмкін еді. Вот, сол бірінші екінші курста мындай маған бір ментор жетіспеді, который барып, мен барып, нені оқиын қазір? Одан кейін не істейін, қай шаг за шагым, роудмап деп аталады, мынаны оқы, одан кейін мынаны оқы, одан кейін мына жаққа тапсыр резюмеңді деп айтатын адам болмады. Университеттің бірінші екінші курсында? Иә, то есть колледжде бізде IT болмады ғой. Иә, ол кезде IT болмады. И мындай колледждің біздің выпускниктердің арасында ондай адам болмады да, который оқып кеткен,
и жаңағы өстіп оқып, IT оқып, қазір бір жерде жұмыс істеп жатыр деген ондайдан болмады. Сондайдан барып сұрай салатындай. Осы жерде дәке, біз колледж бітіріп жатқан қазір достарымыз, бауырларымыз қиналып жатады да, қандай мамандық таңдасам екен деп. Көп энергиясын соған жұмсап жатады. И кейде колледжге барсаң, ең көп қоятын сұрақтарын сол бірде қай мамандыққа барайын. Тіпті там колледжге түсіп жатқанда сұрап жатады ғой, қай мамандық таңдайын деп. Мен енді көбінесе айтамын да, сен мамандықты примерно таңдасайшы өзіңе, примерно ұнайтын, ары қарай сені әлі талай ауысасың ғой деген секілді. Иә. Сол достарымызға не деп айтамыз қазір? Мен айтатыным, бұл жерде көбісі білмейді мысалға. Бандай да барды, біреулер егер мысалы белгілі бір өзінің страсты болады, мысалы жақсы көретін нәрсесі болады, соны істегісі келеді. Олар айтқаннан таймасын, а көбісіне андай анау да вроде пойдет, анау да пойдет, маркетинг істейтін сияқты, бухучет істейтін сияқты, программирование білетін сияқты дейтіндерге программированиеге барсын деп айтам. Осылардың қасында ең гибкие мамандықтардың, қазіргі мамандықтардың арасында ең жалақысы жоғары, конкуренциясы өте төмен, сен спрос, рынок спрос жоғары болатын. Оның үстіне жаңағы пандемия көрсеткендей, пандемияда елдер жұмыстан айырылып жатса, бұлар жұмыстар наоборот екі есе артып жатқан. Онлайн жұмыс істей беретін, кез келген елге көшіп кетесің қалаған уақытында. Анау әсіресе мынау кеше саяси жағдайлар кезінде көбісі иммиграция іздеді, ресейден сол кезде кеткен адамдардың ішінде тек қана айтишниктер кетіп қалды, қалғандарының былай физический, финансовый, басқа жағынан мүмкіндіктері жоқ. То есть құдай басқа ұстамасын вообще деймін да, егер кез келген жағдай болып қалатын болса, мысалға жалпы ненің IT-дің гибкісті жоғары. Иә, иә, ол енді иә, бәрімізге белгілі болып келе жатыр. Иә, егер сіздің кейбір адамдарға норм, ананы да істей аламын, мынаны да істей аламын десе, онда IT-ді прям highly recommended таңдау болады. Ал егер басқа нәрсеге өзінің страсты белгілі болатын болса, әрине оны тастап IT-ге барудың керек жоқ. Ол бұл андай не святая грааль емес, бәрі бару керек ондай нәрсе емес та. Иә, ол несің, басқалардың қасында просто преимуществосы бар мамандық. Жалпы мен колледждің өзінің выпускнигі болған ретінде, жалпы сол кездегі кісі ретінде, мысалы 3-ші курста бізде көп не болды ғой, не істейміз деген. Вообще сұрайсың, бәрін сұрайсың, бәрі білмейді не істейтін. Иә, yeah, иә. Yeah. Не жұмыс істейтінін білмейді, ешкім жұмыс беріп тұрған жоқ екен, не оқитынын білмейді. Иә. Сол ойланады да. Сол кезде бір атам болған жоқ, мысалы менің жақын туысым болсын, не болсын, бір андай айта салатын, мынаны істе, болды. Басқасын тыңдама деп айтатын адам. Сен тыңдар ма едің ол сөйтіп айтса? Смотря кім айтып отыр. Тыңдар едім. Тыңдар ма едің? Тыңдар едім. Былай конкретно кеңестер беретін болса, былай айтқанда біз әр төбенің басынан бір іздедік та, не істеуге болады деп ше, универге түскеннен кейін іздедік. Ал қазір меніңше біз керісінше байымыз. Көп адам бар, ментор болып кеткен, анау ментор дегенде көп мамандықтар жұмысқа тұрып жатыр, жұмыс істеп кеткен. Yeah. Солардың любойына жазсаң, бәрінің соцсети бар, жазсаң көбісі көмектесуге дайын. Тем более колледждің жігіттеріне, жаңағы қыздарына бағыт бағдар беріп, мынаны оқы, роудмапты былай жаса, мынаны істе, бәрін мынаны маған забей деп айтатын адам бар ғой. Мысалы универдің өзінде білмейсің сен қай мамандық, қай сабақты оқысаң маңызды, қай сабақты оқысаң маңызды емес. Иә, yeah. Жаңағы сондай нәрселерді айтатын адам қазір көп, бірақ сұрап жүрген адам как будто көп емес сияқты. Білмеймін енді ол менің. Сен өзің қазір ментор тарапына өттің ғой. Ментор тарапына өткеннен кейін сен өз тарапыңда жүрген адамдарды көп деп айтып жатырсың да, мысалға там бүйтіп аттарыңды айтып бере аласың да. Иә, иә. Ал менти тарапында жүрген балалар бәлкім ол білмей жүрген шығар. Мүмкін, бірақ енді ойлаймын, бұл Google-дың екі сөздің арасында тұрған запрос қой негізінде, іздейтін болсаң. Жалпы ешкімге жазудан ұялмау керек. Менің былай менторым болған Арман Сүлейменовтың сөздері бар. Сен кез келген адамға негізі жаза аласың дейді. Хоть Билл Гейтс болсын дейді, почтасында болсаң. Сен бірақ жазғанда сәлем, кет, кофе ішек деп айтпа дейді, ол кезде отказ аласың дейді. Сен оның зерттеп, сен соңғы оның зерттеп жүрген сұрақтары бар емес па дейді. Ол немен барып жүр соңғы кездері дейді. Соны зерттеді, или там компаниясын, мысалы Бароза компаниясын зерттеді, и бір соған бір решение ұсын дейді. Мен осындай, сіздің осындай проблемаңыз бар екенін білемін. Менің ойымша осылай істеу керек. Соны бір абсолют етсек бола ма деп кофе десең, мүмкін шансың көбірек дейді. То есть оны сен андай ресерч жасай да, демашина үй жұмысын. Иә, үй жұмысын жаса дейді. Ол сен әркімге алып өтірік холодное письмо бірде текстпен ұрма дейді да. Сен оны, сен оған интерес көрсетпесең әрине ол саған интерес көрсетпейді. Короче, осы айтып жатқан принципің дәке, нетворкингтің негізгі ережелерінің біреуі ғой. Иә, иә, иә. Біреуге нетворк ретінде обращаться келсе, үй жұмысын жаса, бір екі қадам жаса. Бағанағындай қалайсың, шай іше салайық дейтіндей, ол сенің досың емес деген. Иә, анау біз N-факториал деген неде оқыдым мен өз кезінде. Сол кезде
бізде бір видео болды, көрсетті Арман. Силиконовый долинаның мен деген стартаперлері, там, керемет нелері жаңағы VC дейді ғой, venture капиталистер, көп бай инвесторлар бар. Солар анау мынау, солардың бәрі видео обращение осында, әй, Қазақстанның жастары айтты, оқыңдар, сендерім деген видео обращение жасырген, и соның бәрін просто холодный письмен Арманға шейін жазған солардың бәрі. Просто осындай мен. Осындай жазып беріңіздер. Осындай инфакториалда, иә, инфакториал осындай оқушыларға мен осындай үйретіп отырамын. Соларға бір мотивационный видео болсын, давайте сіздер түсіріп жүріңіздер деп бәріне жазған. Ну, конкретно әрқайсына адресованы, андай нелермен, андай жаңа білетті, олардың мысалға жаңа VC оказывается, допустим, edutainment-ке қатты не алатын инвестор да, сол үшін оны жазып көрсеткенде өзінің, что ол туралы білетінін, заинтересованы екенін көрсеткен. И олар жауап береді, то есть коммуникация танып қарамайды, салмайды олар, көбісі арман танымауы мүмкін арасында. Иә, иә. Сондай нәрселер істеген. И бізге своим примером көрсететін да, что можно вообще ничего страшного, то есть адамдар жандай не біз, бәрі звезда емес шетінен бітіп қарамай қоятын. Сен жазсаң просто и выделять етсең көп адам қарайды. Менде өз жеке басым сондай болды да. Осы студияны ашып істеп жатқан кезде бір влог түсірейік деп кішкене шығармашылыққа бет бұрып жатқан кезде бір танымайтын жігіт инстаграмда жазды маған, Дәурен аға, осындай осындай сіздің влогтарыңызды қараймын, мынаны былай түсіргеніңіз де дұрыс емес екен, мынаны былай түсірсеңіз күшті болады екен деген ойым бар, көмектесе аламын ба деп жазды. Тура сен айтқандай жазып тұр да, конкретно решение, мен болымның решениесін айтып жатыр да. Все деп кофеге шақырып әңгімелесіп командаға кіргізіп ол біраз көмектесіп сөйтіп кетті да сол жігіт. Иә, ол адамдар онлайндағы обращение как будто бір не көреді, неважно нәрсе сияқты көреді да. Мен бір какой то бір определенный круг лицқа бір адам арқылы мен случайно шығып кеткенмін, бір вконтакте де бір жерде әшейін бір паблик қарап отырсам, біреу Гарри Поттердегі бір абзацты қазақша аударып қойыпты. И жаңа жерде бір қазақша оқып отырдым да, мен енді қазақ тілін өте колледж кезінен жақсы болатын. И жаңағы содан қарап бір екі переводына мен бір сын айттым. Мысалы бір жормалақ деген сөз жазып қойыпты да. Жормалақ емес, ол Google-дан қарай, ондай сөз жоқ, вообще ешқандай сөздікте жоқ. Сөйтіп жаңағы жазып қарайып сөйтсем, әдемілеп пунктеп тұрып жазып бердім, бір екі үш төрт деп. Оны ешкім комментте өйтіп жазбайды негізі. Жаңа әдемілеп сыпайы деп жазып бердім, сөйтсем олар да әдемілеп сыпайы деп жауап берді. Жормалақ деген ағылшыншасы низл екен, кн, и сондай бір жануар ешқандай не существующий, енді Гарри Поттердің әлемі ғой, оқта жаңағындай жобалатып жазады да, жануардың сипаттамасына қарайшы, түрімен аса сәйкес келу керек. Қазақшаға қарайсың, жормалақ деген әп әдемі келіп тұр, о мынау күшті деп анау мынау деп жаздым. Екеуміз сосын бұл жекеге перепискаға шығып, ой қалай, кім анау мынау, қайдансың, не анау, әңгіме айтып танысып, кейін ол өзінің кругімен таныстырып, мен вообще басқа адамдармен нетворкинг құрып кеттім кәдімгідей, әшейін бір комментарийдің арқасында. Ол андай, егер сен бірдеңеге оказывается онлайнның өзінде әшейін бір инвестиция жасасаң, то есть бір уақытыңды бөліп, сен кәдімгідей біраз не көресің, ойланбаған не керек тап болады екенсің. Әрине, өйткені ол компьютердің ар жағында отырғанда адам ғой. Барлығы адам ғой. Жаңағыдай бір-бірлерін оқытып, ой оқы оқып қалатын нелер кәдімгідей көп екен. Тем более өзінің бір публикация немесе видео салсаң комментарий бәрін оқып шығасың ғой. Ондай бәрін қарап мә деп, енді ол не деуші еді, тым Қайрат Нұртас болып кетпесең енді там мың комментарийді оқи алмай. Бірақ ванити серч дейді ма, ванити деп айтылады екен соның аты. Жалпы адам өзіңіз гугл еткенде бүкіл нәрсе оқып шыққанда соны ванити дейді. Ванити деген тщеславие ма, сол сонымен. Ментордың рөлі өте жоғары, әрине мен оған толықтай келісемін. Соны менің айтпағым, студенттер, выпускниктер, IT оқып жатқандар, қорықпай кез келген адамдарға личкасына жазып, осындай да осындай, мен осындай сұрақтарым бар еді, түсіндіріп жібересіз уақытыңыз болғанда деп. Мысалға мен анау кезінде болашаққа түскен кезде бірдер айтты, статья жаз, болашаққа қай түсу керек деген деп, пошагово деді. Жаздым, осы жаза салдым, бір жерге шығып кетті. И личкадан сұрақ қоя бастайды да, и біреу кәдімгідей жазып мындай нормальный обращениемен, и сұрақтар андай, который уже ана жақта жауап беріліп қоймаған сұрақтар, кәдімгі нормальный сұрақтар қояды да, ше детальны. И сол кезде уже жауап бересің, аналар ана тура соқты уже оқымаған даже әшейін, че там не істеу керек деген сияқты сұрақ қойған кезде сен жауап та бергің келмейді анаған, ше ана даже мені бастамаған да өздері. Сол ана жақта біреу нормальный сұрақ қойса, ох нормальный сұрақ қойды, маған жауап беріңші деп уже құрметтей бастайсың. Құрметтей бастайсың, өйткені ол анау адам жаңағы сенен че там не істеу керек деген адам, ол өзінің уақытын за счет тебя экономит, то есть ол сен ол үшін гугл істеу керексің былай айтқанда, ше как будто не сияқты. Ол ондай болмайды, ол неуважание, мысалы жалпы этикетке жатпайды деген. Өткенде ғана осы студияға подкаст жазамыз деп
бір жігіт жазды. Құрметті Дәурен аға, запятая. Пробел астына түсіріп, біз осындай Назарбаев университетінің студентіміз. Яғни стилистикасы көрініп тұр да. Хат жазалады адам ше. Даже ол андай Gmail-ға емес, WhatsApp-қа жазған ғой. Бірақ Gmail-де жазған секілді, Dear Sir деген секілді түсіріп, артына құрметпен мынандай жауабыңызды күтеміз. Құрметтей бастайсың ғой адам. Шон как-то серьёзно относится к этому деп, бірден жауап бер, оған да құрмет көрсетесің. Иә, бірақ бұл ондай обратный нәрсе емес. Адамдар ойлап қалмасын, бұндай жазбайтын адамдар, значит, құрметсіз. Кейбір адамдар бар, оларға мән бермейді, ой, салам бір. Ол міндетті түрде мынаны жазатын адам күшті, мынаны жазбайтын адам күшті емес деген сөз емес. Біреулер бар. Өте керемет адам живой дүниеде, бірақ ол әлі онлайнның есіне кірмеген, и бай онлайнда андай аудио записьтер жасап бірден деген сияқты. Иә. Иә, ары қарай жалғастыратын болсақ, ментор тақырыбын өттік. Мен көпсіне айтатын, ұнайтын нәрсе негізі сұрайтыны, сен қалай айтышник болдың деген сұрақ. Андай біреудің вообще пути біреуге қызық болады, то есть қалай істеді. Әркімдікі әртүрлі, біреу прям нормально конвенциальный жолмен келеді, біреудікі вообще былай-былай горка болады да. Мен кішкене бір жартылай горкамен, сол үшін может адамдарға қызық болатын шығар деп ойлаймын, білмеймін, айтып көрейін. Давайте. Мен 2011-2015 арасы СДУ-да оқыдым, содан екінші курстан кейін мен жұмыс іздемекші болдым. Екінші курстың біздің екінші семестрде Android деген сабақ болатын, курс болды, бір модуль болды. Сен Android-қа приложение жазу, ол кезде Android деген мобильный приложение жазу деген вообще андай не емес тұғын. Қазіргідей спрос жоқ, ол кезде приложение ешкім жазбайтын, то есть Gmail мен WhatsApp-тан басқа приложение жоқ деген нәрсе ғой, ол кезде смартфон деген қазіргідей енбеген. И андай просто мен қызықтым, бірақ андай болашағы зор болады деп ойлайсың, бірақ бәрібір все равно потенциалын не ашушайшы, қаншалықты болашағы зор болатын ол нәрсенің ше. Бірақ примерно түсінесің, что болашағы зор болады деп. И сон бір курс жаңа бастаған кезде финальный проект дейді ғой, жаңағы соңғы проект, 20 балдық проектті ағай айтты. Егер сендер проект приложениелеріңді просто так емес, егер клиент тапсаңдар, живой клиент, бонус қосып беремін деді. И біз давай іздеп табайық дедік. Оның үстіне жаңағы как раз портфолиоңда болады, ақшада тұрып қалады, мүмкін ақшада түсіп қаласың дегендей. И сонымен, в общем, аралап отырып, әшейін бір случайно твиттерде отырып біреу жазып қалды, біздің телеканалдың iOS приложение шықты деп. Қараймын, Android-де жоқ, сосын сіздер Android жоқ па дедім, жоқ деді. Біз осында жазып берсек қалай қарайсыздар дедім. И келіңдер сөйлесек деді, а бізде екі адам бір проект жасаймыз. Екі адам бардық. И сөйтсек жаңағы телеканалдың адамы сұрайды, қандай осыған дейін жасаған приложениелерің бар, портфолиоларың бар ма, қандай компания сұрайды. Ойбай, қайдағы компания, көке, біз студентпіз, бізге осындай әшейін просто финальный проект жасау керек, біз соны реальный клиент тауып іздейін деп едік дедік. Сосын айтты, ол сендер онда студент екенсіңдер, онда тегін істеп беретін шығарсыңдар деді. Ол да ондай пайдаланды. Мен айттым, біз енді былай ақша алсақ дұрыс болар еді деп күлдім да. Саудаласуды да білмейсің ғой. Сосын кейін жарайды, сөйлесейік деді да. Сосын кейін сол күні қалды, и потом ертесіне жазды, 20 мың береміз деді. А біз тегін де істеуге дайынбыз шынымен де, былай айтқанда ше. Өйткені бізге бәрібір жасайтын приложение ғой. Сосын кейін бақыл 20 мың деді, бопты деп екі бала бастадық. Бастағанда да бір ай уақытымыз болды, бірақ соңғы бір аптаға қалдырдық. Сондай сол прокрастинация бар, мынау как обычно ғой. Сөйтіп соңғы бір апта ұйықтамай істеп, соны бірдеңке қылып, в общем, көрсеттік. И универде мұғалімге көрсеттік. И жаңағы ненің ағай вот клиент тапқандарың үшін деп бонусын қойып берді. Біз ол ағайдың маған мырза болатынын, тек қана айтып жетпейтін, көп нәрсе үйретін. Оның вообще мындай методикалық күштігін былай айтатын, давайте челлендж жасаймыз, бір ай бойы автобусқа мінбеу деген. И сендердің таксиге ақшаларың кетеді, и сендер уже біреулерге просто хичкайкинг жасап жүрсіңдер, ректорға айтасыңдар, типа там мені подвози деп. Короче, кім ректорға подвози мені деп айтысатын болса, бонус беремін деп. Деп сондай нелеріңді андай айсбрейкинг жасауды, ұялмауды үйрететін сондай нәрселер. Есімін айтып кетейік те, олар. Иә, Асқар Сатыпалдиев деген кісі, ол қазір букингте жұмыс істеп жатқан болу керек, қателеспесем, либо фейсбукқа ауысты. Сабақ беріп жатқан жоқ па? Сабақ беріп жатқан жоқ уже. Ол біраз жыл СДУ-да мұғалім болды, потом Астанада жұмыс істеді, кейін букинг ауысты, қазір қателеспесем фейсбукта істеп жатыр. Мета компаниясында фейсбук деп, қазір уже мета болып кетті. Софтта істеп жатқан болу керек. Өте андай софт скилді қатты дамытатын, әсіресе айтишниктерге жетпейтін скил, негізі софт скил, соны күшті дамытатын, ол айтатын жаңағындай даже қосымша бонус аларың келсе вообще басқа скил үйреніңдер, фотошоп үйреніңдер, көріңдер, мен сендерге қосымша бонус беремін дейді. Там сондай нәрселер айтатын да. И сол жаңа сол кісінің несімен, в общем, не істедік, жаңағы телеканалға приложениесін жасап бердік.
И ол біздікін еще лучший дипломный работа деген, лучший проектный работа деген қош жүрген. И кейін оған тапсырып презентациясы отсақ басқа оны үрдіп, мына проекттің қай жері лучше, бұл обычный проект, бұлдар жүрген оған, особен ничем не выделяется. Біз айтамыз, бізге бізіміз қосқан, ағай қос, ағай айтты, енді ол клиент тапты ғой, ол да үлкен скилл деп. Короче, соны жасап бітірдік, екінші курс бітті, үшінші курста мен жұмыс істемекші болдым, екінші курстан кейін жазда ешкім қарастырмады мені, үшінші курста мен бізде не ғой, сабақ фулл-тайм, не жоқ та. Сен фулл-тайм деген кезде бәрі есік тарс жабады саған, ешкім, ол кезде стажировка ондай нәрсе жоқ. Сөйтіп үшінші курста мен Малайзияға по обмену барып келдім. Хотя іздедің ғой сен? Іздедім. Ол кезде қазіргідей программалар вообще жоқтын, дым жоқтын. То есть мен HH-ға жаздым, іздедім. Ну, резюме слабее болды, мен резюме қалай жазуды дұрыс білмегенмін негізі. На самом деле, резюме тексеретін 10 шақты сайт бар, кәдімгі, сен резюмеңді лақтырасың, саған бәрін анализ жасап береді. Алып тастама, алып тастама. Там даже жандай сайттар бар. Атын ұмытып қалдым, кейін может мына ссылкаға беруге болатын шығар подкасттың астына. Короче, резюмеңді лақтырасың и вакансияны лақтырасың, қайтарған вакансияны. И ол саған қаншалық процент сәйкес келетінді, и еще нужно поменять резюме, чтобы оған сәйкес келу үшін. AI ма сондай? AI емес, қана, по сути, просто if-else-та жасып тастаған сияқты, просто условиялар, бірақ кәдімгідей саған жасап береді анализді. Прикольно. Сен ананы қарап, уже как минимум базовый нәрсе өзгертіп тастайсың. И вот, соны нәрсені білмегенмін ғой, мысалға, екінші курста ше. И одан кейін үшінші курста Малайзияға кеттім, мен келдім. И төртінші курстың алдында уже бізде төртінші курста сондай тұрған аптада 5 сағат сабақ қалған бәрі бос. И жұмыс іздей бастадым. Сөйтіп бір компания мобильный разработчик деп отырмыз деді, мен Android білемін ғой. Осының өзінде ментор жоқ, өзің жүрсің. Ментор жоқ, иә, мен өзім жүрмін. И былай айтқанда мен көп нәрсені, наверное, время потерял деп ойлаймын, потому что менің кейбір группаластарым екінші курстан кейін уже жұмыс істеп жатты. То есть менің мүмкін қателіктерім біреуі жазда мен ауылға кетіп қалатын. Ауылға кетпей қалу керек еді па деп ойлаймын қалада жұмыс іздеп ше, тым болмаса да. Yeah. Мен андай жұмыс таппасам кетіп қалатын, потому что мен ақша құрбысқа жағып отқан сияқты болатын да қалада ше. И соның кейін, короче, кетіп ауыл басқа нәрсемен айналысып кетесің, хотя, наверное, уже нужно было начать. Менің кейбір алматылық группаластарым уже сол кезде тикетон істеп жатқан. Тикетон деген сайт. Бірақ енді ол жерде оның нетворкінің мағынасы бар, оның ол кісінің, ол баланың ағасы крупный стартапер, сондай тусовка жүрген адам болатын да, оның да рөлі бар. Но ол рөлге де должен соответствовать, то есть сен егер оны білмесең, тоже оны істей алмайсың. Да, да, да. И вот, содан, короче, төртінші курс басталатын кезде бір неде көремін, вакансия көремін, тапсырамын. И оказывается, SDU бітірген жігіттердің компаниясы, үлкен бұрын бітіріп кеткен жігіттер екен. Барам, Android білемін ғой, білемін деп ойладым. Java білемін ба, білемін деп ойладым, бардым. Содан не ғой әлгі собеседование болады, и бір сағатты мен прям жерге көміп тастайды, короче. Бір сағат бойы собеседование? Бір сағат болып сезілді маған, мүмкін жарты сағат бойы тұр. Терлеп, кәдімгідей ана жерде вообще сөз таба алмай, ананы сұрайды білмеймін, мынаны сұрайды білмеймін. Мен өзім ешқашан өйтіп ұялған емеспін. Мысалы, мен білесің ғой. Қатты ұяла беретін адам емеспін. Иә, жалпы колледжде мен былай бірдеңе білмей ұялып деген емеспін. Жалпы нормально оқыған адаммын да, ондай. И ана жерде прям қатты химилейшн болды кәдімгі. Сөйтіп бір сағат бойы қинады ғой сені. Бір сағат болып сезілді маған сол жерде. Еще бірінші рет сол кезде анау неге бардым мен. Оның алдында болғанмын былай айтып, бірақ қасында жаяу болып, анау Нұрлытау деген бизнес центр бар. Стеклянный кетіп қалған сол жерде жаяу жүріп, қасында жүріп бүйтіп, аузыма ашылып, мә, мына жерде жұмыс істесең деп. Содан сол жерге бардым, и олар маған айтты, ладно, сен қазір нерв істеп жатқан шығарсың, кішкене уайымдап отқан шығарсың, саған давай практический задание береміз сен. А мен өзім анандай адамға бермес едім негізі. Бірақ ол береміз деді. Айтты, саған екі күн уақыт береміз, мына нәрсені аласың, парсетесің, мына жақта көрсетесің, приложениеге ашып берсетесің деді, и сол кезде мүмкін саған не қараймыз деді. И мен болды, былай тұрмын ғой, болды, үйге барсам гугл тұрсам, мен қазір қатырамын деп ойлап тұрмын да, короче. И задачаны алдым, үйге келдім, қозғаймын деймін, и бастайын десем, неден бастарын білмеймін, прям ұмытып қалғанмын ғой. То есть сен, ол өте обманчивый нәрсе екен, мен білемін деп ойлап білмеу деген бар ғой анау. Не бар ғой, үкімет құдай-ау, бір феномен бірдеңке деген бар ғой, адам білмейтінін білмейді дегенше, потом білмейтінін түсінген кезде өзінің самоуверенсі қат түседі, потом жайлап қайтып көтеріледі. Данинг-Крюгер феномен деген бар. То есть мысалы, кейбір адамдар қаншалықты ақымақ екенін өзі білмейді. Ол самоуверенсі жоғары болады өзі, өйткені өзім күшті білемін деп ойлайды да. И ол күшті білген түсінген кезде самоуверенсі қатты түседі, түк білмейтін түсінген кезде. Потом жайлап уже сознанием жай көтеріледі, нормально көтеріліп болады. Бірақ басында до того, как он мына ямаға түскенге дейін өте жоғары тұрады самонесі. И вот менде сол екінші курста жасаған проектімді кішкене көкірегіме намыса жіберген да, былай не болып қалғанын ойлағанмын ғой, мен біледі екен деп ше. И содан қазір әрбір адам ойланып қалған шығар, сол
Даниэл Крюгер дедім ба? Даниэл Крюгер. Даниэл Крюгердің қай жерінде мен қазір? Мына жерінде. Иә, содан, короче, үйге барып жаңа істемекші боламын. Вообще қолымнан келмейді. Жүрмейді вообще ана жерде мен. Түк білмейтім да, даже неден бастан білмеймін. И екі күнде істей алмайтынымды түсінемін да. И маған айтамын, қой мен басынан курс бастау керек екенмін. И курсерадан кәдімгі первый попавшийся, кәдімгі ең популярный Android курс талап ашып саламын қазір. Бұл төртінші курсың уже. Бұл төртінші курс бастап қойдық сентябрь деді. Иә. И сол соның бір 30% нөме кеп қалам сол курстың. И сол кезде бір тағы бір Twitter-дің несінен бір көріп қалады, бір таныс жігіт, который осыған дейін біз андай бір-бірімізге подписан болып, просто бір IT туралы мнение бөлісіп отқанбыз. Ешқашан менің разработчик екенімді онша біле қоймаған, бірақ в целом мнениемізді бөлісіп кейде отырамыз ғой, лентада бар. Сол жазады, біз крутой бір Android-чик деп отырмыз деп. Сосын мен жаздым, бір не крутой болса да қарастырасыңдар ма деп. Кел көр деп, кел бір тест задание берді, и вот соны істей алдым. Уже анау жаңағы 30% оқыған курсерда курстың несі бар. И жібердім заданиені. Олардың техлит дейді, сондай қарады. Сұрақ келіп, сұрақтар қойды, неге былай істеді, неге былай істедім, өйткені былай деп былай деп жауап бердім. И жаңағы жігіт, который Твиттерде бір подписан болып сөйлескен, сол типа жақсы мынау в целом нормальный разработчик бізге подходит деп айтты. И сөйтіп бірінші жұмысқа тұрдым, и курсордағы курс қалып кетті сол кейін. Сол кейін 30% қалып кетті, сол кейін жабылмады, потому что жұмысқа тұрып алдың, саған уже ол керек емес. Жұмыста сен көбірек үйренесің бәрібір. То есть академический білім өте практикада неприменимо. Академический білім деген қандай, когда сен жұмыс істеп жатсың, бір жыл өтті, и саған уже пробелдерді жабу керек. Маңызды ключевой моменттерді білдің, и сен маңызды пробелді жабу керек, сол кезде қайтадан академический курс, жаңағы курсордағы курсыңды алып бітіру керексің. Потому что сен кейбір нәрселерді қалай істеу керек екенін білесің, бірақ не үшін олай екенін түсінбейсің мүмкін да, потому что сен жұмыста істегенсің, бірақ не үшін олай істеп жатырмын, оның артында не тұр, қандай логика жатыр, түсінбей қаласың кейде. Сол кезде академический постоянно подтверждать ету керек, практика тоже тек қана практика голый болмайды. И вот содан бірінші жұмыс солай, в общем андай роллер коустердің арқасында. И бұл жерде менің ойымша ключевой момент, что мен жаңа өте не болды собеседование болды, который мені қатты орнына қойып тастаған былай айтқандаша. И сол жерден бастап мен андай бір не болды да, зажигатель, отрезвление болды кәдімгідей. Потому что сен академический успехың, сен бәрі масқалы жіберді, как будто сен универде күшті оқып жүрсің. Оңай ғой деген сияқты ше. Оның алдында жақсы оқып жүрсең, кәдімгі, потому что индустрия вообще безжалостный, басқа нәрсе сұрайды, короче. И вот сол неден кейін просто курсера курс бастап, ол кезде уже, ну, повезло былай айтқанда, негізі 35% оқып, курстың жұмысқа тұрып кетуі деген кішкене нонсенс те, но IT-де из-за того, что рынок өте спрос жоғары, и IT-шник прямо сейчас нужно, и типа шала болса да келсін, потому что қол керек болып жатыр. И сол кезде сен 30% алып кете береді былай айтқанда. И қазір де тура сондай, әлі сондай. То есть нелерде настолько жұмыс істейтін адам керек, разработчик керек, сен шала пұла біліп тұрсаң, практика бар болса, портфолиоң бар болса, алып кете береді. И бұл жерде менің айтпағым, наверное, бұл жерде бір тағы бір мен маленький нюанс твиттердің қаншалықты не болғаны, влиятельный болғаны. То есть бұл екі вакансияны мен көрмеген болуым мүмкін еді вообще, потому что басқа жерде отырсам мысалға ше. То есть сен неге подписан, кімге подписан болғаны маңызды. То есть инстаграм макрда Криштиану Роналду Месси емес, кімге жаңағы Харман Сүлейменов бар, басқа айтишниктер бар ғой, толып жүргенше. Данияр Мұханов. Иә, Нарби бар, басқасы бар, толып жүр. Негізі ше, айтишник Қазақстан десең, статьялар қаптап шығады, соның ішінен бәрінің инстаграмы толып. Иә, бәріне жазылып ал, и олар постоянно бөлісіп тұрады, жаңағы қандай конкурстар бар, стажировка бар, қандай моменттер бар, соның бәріне жазылып отырсаң, сен окружениеңді ауыстыру керексің. То есть сен просто так отырып алып, алма піс, аузыма түс деген ондай понятие болмайды. Да, это не работает точно. Yeah. Да, ол рас. Демек, мен бұл жерде бір сұрағым болып тұр да. Сен төртінші курсқа барған кезде сенің жасың басқа ғой. Сен как будто уже зрелый. Біздің колледждің студенттері әлі жас қой. Осы влиять етеді ме? Жоқ, действительно, колледждің студенттері уже қазіргі заманда алатын болсақ, бағанағындай 30% шала пұласы мен алып кете аламын аларға, жоқ все-таки олар кішкене жасын ұлғайту керек па? Меніңше бұл адамның обстоятельствосы байланысты. Мысалға мен өзім төртінші курстан кейін жұмысқа тұрып жүргеннің өзінде, потом мен төртінші курстың соңына қарай жеттім, мен жұмыс істемеймін, бір жыл оқимын тағы да деп. Неге? Баяғыда біздің Рүстем ағайдың тағы айтқан сөзі бар, вы через колледж продлеваете свое детство деді.
Мен жұмыс істегенімді тағы солсым келді. Біз бәрібір 60 жасқа дейін жұмыс істейміз, қашанғы жүреміз дедім да, маған төртінші курста жұмыс істеп жүрген кезде ұнамады жұмыс істеген вообще целом. Мен де 4 күн жұмыс істеп, 1 күн универде жетім. И 1 күн универ прям максимально фан болатын да, қызық. Образование бірдеңе үйренесің, 4 күн жұмыс унылы болатын. И мен ойладым, біз өмір бақи жұмыс істейміз ғой, тағы бір жыл оқимын дедім да, магистратураға түсуге бел байладым. И былай айтқанда продлил себе детство, потому что былай айтқанда, то есть, ғой, әркімнің социальный обеспеченностіне байланысты, состояниесіне байланысты біреулерге позарез үйреніп тезірек тауып, ақша тауып, обеспечить ету керек. А біреулер могут себе позволить тағы да оқып жүре тұруды. И соған байланысты приоритетін, то есть, егер сен, наверное, менің ойымша, мен 4-ші курста уже какой-то бір общественный давление сезе бастасам, ой, жұмыс істеуім керек, ертең мен там асырау керек, анау керек, мынау керек, еркек адаммын деген нәрселер бір какой-то ішіңді жей бастаған кезде жыбырлай бастасаң, а кейбіреулерді ол 3-ші курста колледжде жүргенде ақ жей бастауы мүмкін. То есть ол зрелость содан келеді деп ойлаймын. То есть саған нужда қаяқтан келіп қысып жатыр, сол кезден бастап сен, наверное, уже іздестіре бастайсың. Ол 21 жас па, 18 жас па, меніңше не емес. Осы туралы бірнеше адам сұрақ қойды. Оқиын ба, жұмыс істейін ба дейді колледжден кейін. И мен сұраймын да, ну, жұмыс істегім келіп тұрғанның себебі не? Десем айтады, ну, просто дейді, өзімен өзім болғым келеді дейді. Но и оқығым да келеді дейді. Мен айтамын да, егер де сенде жесткая потребность болмаса, бағанағы семейные обстоятельства, какие-то другие обстоятельства, которые прям принуждают тебя уже скорее стать самостоятельным, может быть, даже еще и помогать кому-то. Ондай болмаса, желательно оқыңдар деймін да. Бағанағы айтқандай, бір күн университет қандай фан болады дейсің ғой. Университетте жүру, университетте кейбіреу айтады ғой, университетте потеря времени. Нет, ол жерде жора жолда ұстабасың, кәдімгідей бағанағы өзің өмірің, балалық шағың немесе юношество кәдімгідей органично дамисың да. Иә, меніңше мен де сол толық қосыламын. Мынау бүгін жаңа бір таныс жігіттен сөйлесіп сұрадым. Оның баласы 7 жаста да, яғни уже кітаптарды күнде бір күн, 3 күнде бір кітап оқыды баласы. Мен айттым, сен қалай үйреттің балаңды кітапқа қалай құмарлаттың десем, и мен тағы сұрақ қойдым, мен балам қазір 2-де. И вот соны мен не істейін, кішкене давить етіп үйірмелерге берейін ба? Жоқ әлде пусть проживает свой детство, ойнап күлсін 5 жасқа дейін, короче, білгенін істесін десем, жоқ, ол ментальный здоровьесі в первую очередь, бірінші ойнап күліп алсын, ол бала болып жүрсін, жүгірсін, шапсын дейді. Сен оны 3 жастан бастап жүгіртпе, оны үйірме, бірдеңе анау мына үйретпе оған дейді, ол қалаған нәрсесін істесін дейді. Оның өмірі кайф болу керек, детствосы болу керек дейді. И сол сияқты, если сенде жаңағы социальный не позволяет, детствоңды продлевай, университет деген ол не только сенде, ол жағы саған ментальный здоровьен ұзағыңа қосарады. Жұмыс деген стресс всегда ол барлық жерде, короче. Тем более жұмыс жаңадан бастаған кезде. Иә. И одан бөлек жаңағы универде сен басқа навыктар аласың, который долгосрочкада өте қатты көмек тиеді. То есть сен тура қазір там тимесе де, турасында бірақ прикладной болмаса да, ол андай бір какой-то социальная связь, которая саған 10 жылдан кейін керек болуы мүмкін да. Ол сондай нәрселер үйретеді. Сонымен толық келсем, егер средства, барлық нәрселер позволяет, время бәрі позволяет, әрине оқу керек деп ойлаймын. Жақсы, онда IT саласына қайтып келетін болсақ, Тәке. Жалпы қазіргі таңда спрос, сұраныс көп екенін түсініп жатырмыз. Біздің колледжде соған байланысты өзгеріп заман талабына сай IT мамандығын ашып дайындап жатыр. Былтыр бірінші выпусктар шықты. Олар мен енді қазіргі олардың портфолиосын андай срез қандай екенін білмеймін, қайда жүрген, мына жерде университетте оқып жатқандарын білемін, бір-екі адамдарды естідім, бірек жұмыс істеп те үлгеріп жатыр екен. Олармен бөлек сөйлесеміз, Құдай қаласа осы алумни дің шеңберінде IT чаптер ашқалы жатырмыз. Мен IT саласында жүрген бауырларымызбен бірге осылай пікір алмасып, бағанағындай мәліметтермен бөлісіп деген секілді. Ол үшін міндетті түрде айтпақшы, біздің порталға тіркеліп, біздің социальный сеттерге жазылып қойыңыздар. Айтпақшы, мен порталға бір новость қойғым, кажется, мен кезінгі адамға ментор болуға дайынмын. Маған контакт бойынша шықса, сұрақтар болса, даже күшті егер менти болатын болса, оны жұмыспен обеспечить етуге де болады. Көп компанияларға джуниор разработчик керек. Иә. Қазіргі IT саласында айлық мәселесі, табыс мәселесі аз емес екенін білеміз, бірақ нақты сандармен айтатын болсақ, бастапқыда қанша ақша табуға болады? Ол да енді бір маңызды фактор ғой негізі. Как только адам 2 жыл опыт жинап алады IT-да,
условияны өзі қоя бастайды. Оған дейін сен кішкене условияны компаниялардан аласың. Кому повезет, колеса сияқты компаниялар сразу джуниорларға 250 мыңнан бастайды. Кейбір компаниялар наоборот наживаются на студентах 100 мың теңге айлықтан беріп отырады да. Главное, анау көп өткен көп студент ради резюме, ради не барады. И ол тоже нормально, наверное. Потому что в условиях рынка сен ештеңе не диктуешь. Yeah. И сен, короче, жалын болып тұрғаннан кейін, если басқа вариант болмаса, ну, 100 мыңға да жоқ. Трезво қарау керек қой сен, әлі жасын қой. Иә, и тем более мен мысалға вообще тегін жұмыс істеуге дайын болатынмын. Ол қазір де тегін жұмыс істеуге дайын болсын. То есть вообще адам универ біткеннен кейін бірінші жыл жұмысты ол как жұмыстың соңғы курс ретінде, универдің соңғы курс ретінде қарастыру керек. Ол бірінші жылды сен ақша табу үшін емес, сен ол сенің расходный жылың деп айтқанда. Потом только кезгелген IT емес, кезгелген жерде сен бірінші жұмыс жылыңды оқу жылының соңғы жылы деп есептеу керексің. Жақсы принцип екен. Да, потому что көп адам сразу нормально біледі, ана жерге барсаң айлығы 50 мың, одан да жаңағы бір жерде официант болып 130 мың таппаймын ба деген сияқты әңгіме айтады да. Ол мен оны деп қарастырсаң, ол анау долгосрочкада анау 50 мыңдың айлық көбірек ертең өседі. Вот сонымен 200-300-ден басталады джуниорлардың айлықтары. Но жаңағы мен айтқандай, ең басындағы бірінші жұмыс одан төмен болуы мүмкін, кейбір компаниялар вообще в конвертах төлеуі мүмкін дегенде да. Одан кейін мидл болып жатқандар, қазір мидл деген уже 2 жыл плюс 3-4-5 жыл опыты бар адамдар. Олардың айлығы 500-ден басталып 900 мен миллионмен бітіп қалады примерно. Мидлдің өзі, да? Мидлдің өзі. Әрине, там мобильщиктікі, фронтендер, бэкендер деп бөлінеді ғой. Yeah. Олардыңкі сәл өзгеруі мүмкін, плюс-минус то, там рынктың спросына қарай, мысалы, егер бүкіл банкке мобильщик керек болып кетсе, кейде мобильщиктер қымбаттап кетеді. Бәріне бэкендер керек болса, бэкендер қымбаттап кетеді, сондай да. Вот сеньор ары қарай өзі саудаласады, кейде там миллионнан жоғары басылады да. Біреу миллион жарымға келсет, біреу 2 миллион, біреу вообще 3 миллионға шын көндіріп оған. Ну, 3 миллион деген сразу айтайын, типа андай бір не емес. Не кездесетін зарплата емес, ол прям өте редкий артефакт дейсің. Сосын ондай жердегілер сен бір жыл жұмыс істегеннен кейін сенің кетірудің жұмыс жолын іздеп отырады. То есть гайки закручивают, уақытын бір какой то графиктер қойып қояды, обязательно 9-дан кешіксең айлығың ұстап қалады деген сияқты, потому что сен уже өзің кетіп қалатын деп вариант жасайды. Потому что ондай адам слишком дорогой, оның компетенциясын бір жылда олар біліп алады. То есть оның білетін нәрселердің бәрін үйреніп алады да, уже ментор өзінің жаңағы басқа коллегаларына жай болады ғой, айтқандай ше соны білетін нәрселерінше. И потом ондай адам лучше слишком үлкен ауыр не нагрузканы зарплатная ведомость компанияларға, хотя үлкен банктер вообще не чувствует оны. Так, бірінші джуниор 1-2 жыл дедік, жұмыс істейсің джуниор болып, сосын синьор деген тағы 2-3 жыл істейсің. Мидл. А, мидл болып тағы 2-3 жыл, 5 жылың кетті. 5 жылдан кейін осы 5 жыл бойы 5 жылыңды продуктивно өткізіп, өзіңді дамытып, жақсы-жақсы портфолио, проекттер қатысып, портфолиоңды дамытып отырсаң, 5 жылда ортақ есеппен алғанда синьорға жетуге болады, иә? Yeah, даже 4 жыл деп айтатын шығар, потому что қазіргі рынок, опять-таки, негізі нормально адам 5 жыл болу керек, но 5 жыл дегенде де сен просто жүре берсең 5 жылда болмау керек, сен 5 жыл бойы дамыту керексің, но қазір рынок настолько аш, былай айтқанда, адамдар 3-4 жылдан кейін синьорға кетеді, и не обязательно прям постоянно развитиеда. То есть бірінші 2 жыл понятно, сен бірінші 2 жыл развитие болмаса ол болмайды да, но мидл кезде адамдар просто уже по течению жүріп жұмысын істей бергеннің өзінде уже этого хватает, чтобы сен сеньор левелге жету үшін. Потому что IT-де мынандай бір тоже лайфхак бар, собес деген бөлек әлем и сам по себе жұмыс бөлек әлем. И сен собеске дайындалу бөлек скилл, это как собеседование деп тұрсыз ғой. Иә, собеседование дайындалу вообще бөлек скилл, это как экзамен тарихтан тапсырып беру мен тарихты шынайы түсіну вообще басқа нәрсе ғой. Сол сияқты адамдар собеседование күшті өтетін адамдар бар, бірақ жұмысты өте нашар істеуі мүмкін. И сол үшін собеседованиені бір мен жұмыс істей берсем собеседование болар емес, просто біреулер өздерін сеньор қылып күшті салады 4 жылдан кейін. Сату, өз өзін сату, иә, там ой мен мынаны істедім, мен істеген фичаны қай жерден үйренсе болады оны? Оны просто ең... Мен кірсі YouTube-та видеолар көп шығар. Ол да бар. Сосын жаңа LinkedIn-дағылардан көруге болады. Сосын жалпы HH-тегі ең популярный вакансиялардың ішіне кіріп, не сұрап жатыр, соларды өзің резюмеңді толтырып қоясың. Сосын жаңағы не деші, ең топовый разработчиктердің резюмесін қарап көресің. Опять-таки, тоже мысалға біреудің айлығы керемет екенін естісең, можно ему написать. Маған резюмеңді жіберші, көрінші, мен үйренейін деп едім деп. Обычно людям не жалко. Да, вот, да, да. Юрия Слат, мысалға ше, сен қарайсың да, тура сондай стиль жазбақшы боласың, то есть
іздеп көресің, соншалықты не жазғым резюмеде деп. И көбісі андай ғой, сосын андай мен андай фича жасадым, одан кейін, короче, біздің продажамыз 30%-ға өсті. Олар өткені HR-ларға, бизнес владельцтерге ең қатынайтын нәрсе, маңызды информация. Маңызды информация ол сенің қаншалықты оның бизнесін көтеріп күштеп тұрғаның. Ол сен қандай фреймворк жатқа білетінің, там, clean architecture ондай нәрселер бар да, өзінің технический ше, ол саған ғана қызық, и техникалық қызық болуы мүмкін. Но бизнес оунерлерге показательдер ғана қызық. Иә, ол сен сол үшін алып отыр ғой. Иә, ол сен сол үшін алып отыр. То есть, программистер көбінесе мен код жазу үшін алып отыр, программистер сен оның бизнесін не істеу үшін алады. Оптимизировать етіп берген үшін, экономить етіп берген үшін, ақшасын көбейтіп берген үшін сені жұмысқа алып отыр. Қонша ақша төлеп отыр. Осы нәрседе тағы бір кішкене оф топқа шығып кетсе болады. Кеше ғана бір жаңалық оқыдым да. Асқар Байтасов деген кісі бар. Аба ресторан деген ресторанның хозяина. Ну, Дель Папа, Дариджани, Бочонок, Порта, Бердинкелер, в общем. Көп кафелердің несі. Сол Астанада, Алматыда филиалдар бар. Ақтауда да, кажется, болу керек. Сол жазады. Біздің суммарный арендамыз, общий беретін адам, жаңа тупо аренда бар ғой, 100 миллион дейді. Жылына? Айына. Айына? Айына. Фонд оплаты труда 500 миллион дейді. Жаңа шеф-повар, официант, ұқта шеф-повар олар прям алдырады, мысалға сен Ливанск кухняға, ондан алдырады. Актив қол, актив қол. Ол шеф-повар, айтешіктің де күшті спрос, если біреу шеф-поварға несі бар болса, соған соған кетсін. Сосын, не, и агрегаторларға, Glovo, Volt, Choco-ға 70 миллион береміз деді ай сайын. И вот, сол үшін оларда қазір Або деген, Або ресторанының приложениесі бар. Сен софтан заказ берсең, доставка тегін. И там лоялти аласың, каждый раз кэшбэк келіп тұрады, содан сонда жинайсың, ана соқтан заказ бересің, и тезірек келеді, чем Glovo қарағанда деген сияқты нәрселер бар да, там өзің там еще бесконтактный қоюыңа болады, там, там эко бірдеңке, сондай нәрселерің бар да, там даже не үшін жаңағы чаевый бөлек қойсаң болады. И вот сондай приложение жасап қойған и нанимает адамдарды, и солар в принципе вообще 2 миллионды оппоңа, 3 миллионды оппоңа бере салады. Неге? Өйткені ол өзінікін жасаса, и Glovo неден алып тастаса несін, и Volt-тан шығарып тастаса, клиенттерінің өздерінің лоял клиенттерінің өздерінің приложениесін шығарып алса, ол 70 миллион ай сайын экономдайды. И оған оның фонда 3 миллион деген вообще ақша емес, айтқанда бір разработчикке. И вот сол үшін бизнеске айтешіктер керек, и олар егер рынок өте қатты перегреті, бұдан да қатты перегреті, разработчиктер айлық 10 миллион болғанда, олар 10 миллионға өтеруге дайын болар еді, и оларға и все равно это было бы выгодно. Да. А олар просто қазір рыночныйдан сәл ғана көтереді, ала береді, былай айтқанда ше. И поэтому айтишник болу қазір в моде, айтишник болу, поэтому бәріне керек. Любой адам, мысалы қазір Volt білесің ба, қанша процент алады, мысалы сен 2000-ға товар саттың, ой, продукт, тамақ саттың, қанша теңгесін Glovo алады? Деп ойлайсың? 500 теңгесін алады шығар? 700 теңгесін алады. 700 теңгесін. Сен каждый так сатқан тамағын, а ол Абай ресторан, ну, чуть выше не да, оның бір тамағы 3400-тен тұрады. Там пастала. Средний чек. Я средний чек, жоқ, средний чектен жоқ, әшін тамағы ол, там средний чек олар көбейеді, там супы аласыз, салат аласыз. И вот соның 35%-ын беру деген, ну, прям воровство ғой, ну, олардың көзімен, поэтому олар дайын өздерінің платформасын жасап, бүкіл ресторан бір приложение кіргізіп, қазір пока доставкасы болсын деген, еще олар Dark Kitchen деген модельге тұр, то есть олардың несі қымбат арендалық жерлер ғой. И олар соны арзандау жерлерге өткізіп, просто кухня дайындайтын жер, просто доставка соқтан шығады. Доставкаға жетіп. И арендадан да олар экономдайды соның арқасында. Ну, естественно. То есть олар пандемия кезінде трансформациясын бастады, и қазір уже бастап, жерлеп жүргізіп отыр еще. Там сен приложениеге заказ берсең, қазір басында подарктар бар, чтобы адамдар тарту үшін да. И вот, в целом осы кейс қой, неге вообще бизнес? Я, неге бизнеске айтишниктер керек, и оларға не үшін показательдер важнее, чем вот это все там, қандай архитектурамен қолданып отқаның ше. Там баг бар ма, жоқ па деген әңгіме, оларға сол керек. И вот, осында айтқан сол, сеньор қып сатсаң өзіңді, и там, олар еще жаңағы айтсаңшы, көп жерде жоқ ол нәрсе. Обед не за счет этих ресторанов каждый раз. А көп жерде ондай бонус жоқ прям. Хотя мысалға енді на фоне 2 миллиондық айлықта сен ойлайсың ғой, мен любой жерден обед ішемін ғой деп ше, но оның өзі прям тамақтың өзі басқаша мотивирует, ақшадан бөлек ше. И вот сондай нәрселер, условиялар береді. И сеньорлар сондай жерге сол кезде сатады спокойно. Ну, сатуға дайын тұрады, былай айтқанда. Осы бойынша сұрағым келесі. Мынандай бір информация бар, тенденция, что қазіргі таңда айтишник, айти мамандығымен қоса өзіңнің тағы да бір басқа білімің болса, мысалы шеф, ну, поварлық немесе финансы,
немесе инженерия деген секілді, именно бизнес қой, бұны барлық айналып келгенде бизнес, соның бір элементін білсең, то есть сенің ценностың одан да өсет дегендей. Осыны қаншалықты растайсың? Кейде рас, кейде өтірік, бұның несіне байланысты бір адамдар бар, мынандай депс и брэдс дейді ма, то есть біреу в ширину, в глубину, да, бір адамдар бар, айтеден басқа ештеңе келмейді, но ол, короче, өзінікін нереально қатты қатып тастады. Оларда ценный. Оларда ценный, бірақ Қазақстан рыногында не факт. Қазақстан рыногында сен все-таки бизнестің контекстіне кіру керексің. В целом бизнес не маңыздырақ. Тура қазір сенің из-за того, что рук не хватает, сенде 10 бак тұр, қайсысын бірінші шешу керек екенін түсіну керексің. То есть сен если сен техлит болғың келсе, софт скилдарың бар болғың келсе, сен командаға айта білу керексің. Давайте шалакинді шығара берейік, потому что лучший враг хорошего, да, там типа біз бұны іздейміз деп отырған кезде, біз анау бар нәрсені шығара бермесек, қалып кетеміз бизнестен деп айтатындай бір момент болу керек, который процесс дейтін, все-таки бизнестен нең болу керек. И бизнесмен де жақсы не болу керексің, то есть владелец продукта дейді ғой, сонымен де жақсы түсіністікте болу керексің, вы должны понимать друг друга с полуслова. И все-таки Қазақстанның реалиінде, наверное, сен IT-ден бөлек жалпы нең болу керек. А вот условно бір Facebook сияқты жерлерде сен прям кіріп кеткен айтишник болуы мүмкін, в целом технически жағына қатты жарты етін, и басқа нәрсеге мән бермесең де болады, потому что сен ол сенің спецификаң емес. Ну вот кейбір Қазақстанда кейбір адамдар бар, которые настолько крутые, что олар бизнеске қарамауында да болатын, но ондайлар редкость, и рынокқа тоже керек болуы мүмкін. Сен өзіңде бар ма бір дополнительный түсінем IT-дан басқа деген нәрсе бар ма? Ну енді біз колледжде маркетинг оқыдық қой, все-таки менде андай не бар. Сосын енді, как любой владелец бизнеса ретінде сен түсінесің ғой, адамның бірінші интересі ақша, бизнес екен, поэтому мен басында, как middle senior junior кезде бізде не ретінде жаңағы бактардың бәрін бітіріп, жаңағы да идеалы жеткізгім талап тұратынмын. Бірақ қазір енді техлитпін ғой, то есть біздің менде басқа разработчиктер бар, которые мен оларға жауап беремін да. И мен көбінесе айтатын адаммын, давай осылай шығара берейік. И короче, олар негізі техниктан пример алу керек, олар вообще не істеу керек. А мен кейде компромисске орын керек болады. Давайте былай шығара берейік, бізге пока что қалдырып қоямыз, келесі жолы жөндейміз деп айтуым керек болып тұрады жиі. И ол ең андай несі, наверное, ол компромиссіз болмайды, потому что ол бизнестің жүрісі ешқашан идеально жүрмейді ғой, былай айтқанда качество никогда ничего не работает, тем более стартап сияқты жерлерде вообще ондай жүрмейді. И поэтому несіне атын еді. Компанияларда көбінесе менің общением проект менеджерлермен болады. И оларды кейін мысалы стендап деген нәрсе бар ғой, күніге азанда сен каждый әркім синхронизация үшін не істеп жатқанын көрсет. И сол кезде кейбір жаңағы неопытный жұмысшылар там технический детальдер кетіп баратады. Ей, ол керек емес бұл жерде, олар сен чисто бизнеске қатысты нәрселерді айтсың, қай бак жөндеп жатсың, қандай проблема шешіп жатсың, тура қазір соны айт, техническийге кірмей ақ қой, сен оны маған айтасың деп түсіндіріп отырасың да. И каждый раз проект менеджермен басқа разработтардың арасындағы, разработчиктердің арасындағы общениені азайтуға тырысасың. Лучше араласпай қойған дұрыс. Мен арқылы сөйлесесің. Мен, короче, сонда нелерді не істеймін, мен яқы технический жаққа тілге ауыстырып отырамын соны дегендей. Осы жерде бір саған мүмкін тікелей қатысы жоқ шығар, бірақ күнде жұмыс істеп жүрген бағанағы проект менеджмент мәселесі, там продакт менеджмент дейді, проект менеджмент дейді, ол да бір үлкен мамандық сала болып кетті ғой қазір. Анандай разработчиктер мен бизнес оунерлердің арасындағы мост деген секілді. Иә. Осы туралы бір қысқа айта кетейікші, олар кім, олай ол жұмыстың қиын емес екен деген секілді білсең мәлімет бар болса. Былай айтайын, бірінші бір кішкене ремарк айтып кетейін. Вообще IT оқып жүрген студенттерде менің группаластарым арасында болған көп ошибка, где-то 25 оқушының 10-ы в итоге анау неден сүзіліп шығады, который код жазылатын адам болып шығады, потому что анау кішкене брутал нәрсе, там кейбіреулер үлгермей қалады, бір қақ кеттің, все қақ кеттің қалай қалайша. И вот сол кезде екінші үшінші курста кейбір студенттер ойлайды, депрессияға қатысады, все мен программист болмаймын, мен уже басқа нәрсе іздеу керекпін, просто қорашын тупо ілініп салынып диплом алып қайту керек, потом көреміз бірден кестейміз деген сияқты немен кетеді да. Ол ошибка, потому что сен IT-де жүргеннен кейін сен не обязательно программист болуың, вообще не обязательно. Оқта дизайнер бар, UX бар, аналитик бар, project менеджер бар. Сен мысалға елдерді күшті ұйымдастырған болсаң, осыған дейін давай мен үйге шақырып біреуді давай менің проектімді жазып берші деп жүргізген болсаң, сенде soft skill бар.
ол маңызды. И сен уже софт разработка жазамасаң да сен мына контекстің бәрін түсінесің. Yeah, код yeah. қалай жазылатынын примерно білесің. Yeah. И вот сол үшін сен ол сферада сен таптырмас адамсың на самом деле. Yeah. И сен project manager ретінде сенің потенциалың жоғары, сен сол сферада кіріп кетесің. Вообще IT-да не көп ондай. Около IT-шнің нелер көп. И ең қызығы солар бір командада болады да, и IT-шнің привилегияларының бәрін алады. Там гибкий график, анау мынау, там солардың нәрсенің бәрін алады да, былай айтқанда ше. Ну хотя өзі не программист. Был вообще, на самом деле, золотое жило, ну, помимо зарплаты, оларда зарплата болмайды, как разработчиктердегідей. Но оларда потенциал жоғарырақ. У айтишников есть стеклянный потолок деп аталады. Условно, 2 миллионнан артық разработчиктер көбінесе айлық алмайды. Особенно нары қарай жоқ сен. Сен нары қарай өсу үшін, сен опять-таки менеджерге өтесің да, и ол басқа скиллы. Управленческие скиллы. Иә, скиллы жинай бастайсың ол кезде ше. Там CTO болатын болсаң ше. А вот project менеджерлерде ол уже скилл и так сонымен өсіп кетеді да, и олар өсу несі стеклянный потолок бигірек, чем управленец болатынша. Поэтому в долгосрочке ол даже выгоднее, чем быть программистом напрямую. Там просто пережить нужно первые 5 лет, наверное, там деген сияқты, да. И вот project менеджер саны, то есть менің айтпағым, біздің колледждегілер IT-ді үйрене үлгере алмай жатқандар, не просто IT. То есть бұл сферада мамандық көп, и жаңағындай опять-таки ищите людей, которые СДУ-да оқын, НУ-да оқын, IT университетте оқып, қазір project manager или аналитик болып жүргендерден сұраңдар, қалай бастадыңдар, не істедіңдер, кімге жаздыңдар, там соның бәрін іздестірсеңдер, жұмыс көп, вообще жұмыс жетеді. Вот, бұл бір ремарк етін project manager туралы. Ал project manager-дің жалпы өзінің жұмысы неге ұқсайды? Бір футболистер болады, который любой позиции жабатын, там защитаға жабу керек, защитаны жабатын, нападение жабу керек, нападение жабатын, атака өзі болды істеп. Универсальный. Project manager сондай болу керек. То есть адам бізде біз айтады, сендер разработчиктер T-shape не дейді, скилл болу керек, T деген сен өзің направлениеңді нереден терең білу керексің, басқалардың поверхностьті білу керексің. А project manager не болу керек, тырма болу керек, то есть ол андай дейді бүкіл нәрсені жабалу керек та, былай айтқанда. И бір сәл грубылау не бар, теңеу бар. Ну, грубо говоря, менее грубо говоря, он истин, не был грек, который камазом май было, темер бен темер, хатта бір-бірін не амашын, смазка было, я. Сондай был грек, что, потому что разработчик өздерінде софт скиллдар өте аз болғандықтан, бір-бірін ұрысып қалады. И вот project менеджер сол екі ортада прям жұмсартып отыру керек отношение. Психолог болып жүрсің бе? Иә, әсіресе клиент пен разрабтың арасында прям вообще вот нелерше коммуникация вообще далаға кетіп қалады, екі жаққа кетіп қалады, сол кезде арасын келтіретін адам керек. Мынаның да тілін түсінетін, мынаның да тілін түсінетін адам керек. И ондай адамдар обычно на визуалы, кстати. Мен Қазақстанда өте аз мықты project менеджер көрдім. То есть более менее нормдар көрдім, бірақ мықты дейтін бар ғой, өте аз көрдім. Иә. Project management бойынша айта кетерім, бізде неше түрлі сертификациялар бар. IPMA деген International Project Management Association, PMA деген. То есть егер кімде кім сол туралы қызығып жатса, просто Google ғой. Сосын, наверное, в контексте IT project manager деген сөз уже жоқ. Қазір бәрінде Agile команда деп аталады. Agile. И қазір Scrum Master деген сөз бар. Scrum Master деген адам бар. Вот Scrum Master как project manager рол атқарады, но это немножко другое, я считаю. Вот со Scrum командалар Agile оқсын, Scrum оқсын, бұл қазір вообще бонсыз IT жоқ. Сосын продукт онер деген мамандық бар, бірақ ол уже продукт менеджер емес, ол оунер, ол андай, который как бизнестің атына сөйлейтін адам. То есть сен бір какой-то решение қабылдау керек болған кезде, ключевой, сен соған барасың, и в конечное слово содан остается. Обычно команда самоорганизуется, но если бір какой-то команда шеше алмаса, продукт онер говорит, продукт онер, короче, айтады. Продукт онер обычно типа андай ғой, уақытта қазіргі IT-дің вообще модель андай, продукт онер айтады, бізде осындай проблемалар бар, инвесторы хотят вот такие фичи, и бірақ бізде осындай бактар бар, клиенты хотят исправить, и команда тұрады да, біз маңыз тек табай, осы маңыздырақ дейді, команда сама решает. И иногда бірақ продукт онер форсит, мынау маңызды дейді, короче. Но Қазақстан реалиында көбінесе продукт онер тупо форсит, короче. Но кейбір командаларда идеально өзі істеп тұрған командаларда бизнес жүріп тұрса, продукт онер в сути тек қана бэклог жинаумен айналысады. То есть рынокты зерттеумен айналысады, просто командаға деді да осындай жағдайлар тізімін жазып кетеді, команда сама разбирается бәрін. Бұл енді идеальный сценарий. Анау топ даун, боттом ап апроч сияқты кішкене келіп тұр, да? Окей, ладно. Дәке, мынандай сұрақ менде бір енді саған кішкене жеке басыңа байланысты сұрақ. Енді мен сені баяғыдан білемін, өте зерек, сабақты жақсы оқитын, арамыздағы ең қатты оқитын азамат едің, әрдайым солайсың. Бірақ сен неге шетелге жұмысқа кетпедің? Мен қаншама жолдастарым шетелге кетіп, сол жақта керемет ойбай
қайдасың, ойбай шетелдемін деп жүрді. Бірақ сен неге екен шетелге бармадың осы Қазақстанмен? Оқуыңды санамағанда жұмыс жағынан. Сол не себеп болды? Жалпы шетелге кетудің ережелері қандай? Не білу керек? Ол плюс па, минус па, соны кішкене талқылап кетейікші. Мен неге кетпедім деген сұрақтың жауабы өте прозаичный ғой. Менде болашақ шетелге жұмыс істеуге бермейді. Менде енді бітті ғой. Вот. Мен енді қарастыруым мүмкін. Өз қарастырсам егер, бірақ қарастырамын деген ой бар. Ол болмағанда кетер ме едің? Мүмкін қарастырар ма едім. Бірақ тура қазір Қазақстаннан кететін болса, айтишниктер ақша үшін кетпейді, басқа себептермен кетеді. То есть, анау өткенде бір жақсы бір не болды, кімдердің кездесуінде айтишниктер жинаған екен, Алексей Ли сөйлеп сөгізді, Алексей Ли Арбуздың несі, сол былай депті, әкім жинаған ғой, біз там налогоға льгота дейміз, айтишниктерге анау мынау деген, айти компанияларға деген, Алексей айтқан, бізде ақша бар, бізге налогоға льгота дейміз, сіз бізге прямо жұмысыңыз істеп, Алматының экологиясын шешіп беріңіз, айтишниктердің бір экологиясын Алматыдан көшіп кетіп шетелге деп отыр да. И сол сияқты ақша мәселесі Қазақстанда айтишник адам шетелмен бірдей ақ табады. Плюс минус сол ақша табасың. И тем более бұл жақта өзіңнің басқа нелерің бар, плюстарың қалады, жаңағы местный тамақ, культура, анау мынау деген сияқты социальный капиталдардың бәрі қалады да. И по сути елдер кетсе, саясатқа сенбегендіктен және экология себептерінен Қазақстаннан кетеді айтишниктер. Ақша үшін емес уже. Ақша давно мотивация емес. Бізде уже рынок тұрақталды, шетелмен бірдей ақ төлейді. Вот. Шетелге кетудің жолы көп, миллион статья бар. Интернетте каждый адам өзі шетелге кеткеннен кейін статьясын жазып шыққан, мен бүйттім, сөйттім, сөйттім. Влог, блог. Да, влог, блог. И сосын жаңағы көпшінің армандайтын жұмыстары бар, бірақ меніңше бір какой-то бір зрелостьқа келу керексің, чтобы оны армандамай қоюға болатын. Фанк деп аталады. Перешагнуть. Да, фанк деген нәрсе бар. Facebook, Amazon, Apple, Netflix, Google. Осы бес компанияда, бес гигантта көп разработчик жұмыс істегісі келеді. Ну, оның ішінде негізі Microsoft бар, просто условно аты фанк болып кеткен да, и поэтому. И осы жерде жұмыс істесем деген армандайды да. И олардың ондай нелері күшті, жаңағындай беретін айлықтары, опциондар, бірдеңкелер, ана условиялары, Google-дікін бәрі естіген шығар там. Статус күшті болды. Иә, тегін тамақ, анау мынау қалған уақытында келдің кеттің деген ше. Сондай нәрселерге жұмыс істегісі келеді көбісі. Но көбісі бір екі жылда, екі жылдан кейін шығып кетеді ондай жерлерден. И сондықтан жұмыс істегенді арманды мақтанатындар да бар. Но, наверное, бір какой-то врелос керек, что ол мақтанатын нәрсе емес екен, скорее всего. Потому что вообще employment деген меніңше арман болмау керек ешкімде. Кез келген адам self-employed немесе басқа арман нәрсе қолы керек сияқты. Бір жерге работать на кого-то деген бір уже мечтаның өзінде бір какой-то не то бар сияқты. Адам басқа армандар болу керек сияқты, как будто. Вот. Но сол фанка бару, мен соның өзінде всем советую, потому что ол керемет жер, керемет опыт алатын жер, сен нереально не аласың, оған еще дайындалудың өзі де қырған нәрсе, опаған нәрсе емес та, оның бәрі ше. Соны фанка баратын жолы бір басқа, бөлек шетелдік компанияларға жұмысы бір басқа. То есть екеуінің жолы екі түрлі, екі түрлі нәрселер оқисың, екі түрлі нәрсе дайындаласың. Біреуіне там сатқа дайындаласың, біреуіне басқа дайындаласың сияқты, кәдімгі өнерге дайындалған сияқты, оған да дайындаласың. И там условно фанка бару үшін IT колледж өнер біткеннен кейін бір жыл, екі жыл дайындық керек. Өтіп кетеді адамдар. Көп адам не с первой болмаса, со второй попытки өтіп кетеді. И шетелге шығамын, қараймын деген адамдар меніңше шығу керек, кету керек, ода тұрған ештеңе жоқ. Опыт алып, сосын Қазақстанға өзі адамдар қайтып келеді. Бәрібір сен өскен жерің, өскен тамағың, музыкасы халықтың там, әсіресе шетелдіктер Қазақстанды қатты сағынады музыкасын естіген кезде. Бәрібір жібермейді, бәрібір сені тартып келеді деп ойлаймын. Ол меніңше шетелге шыққан керемет нәрсе вообще. Оқып жұмыс деген вообще жақсы нәрсе. Бір сағат болды жазып жатқанымызға. Уақыт зымырап өтіп жатыр. Енді мен бір нәрсе сұрағым келіп тұр сенен. Енді қазір біз подкасттың екінші жартысында көбірек ақша туралы айттық, айлығымнан шыға деген секілді. Бірақ осының артында қаншама үлкен еңбек, усидчивость, отырып дайындалу, көп нәрседен жертвовать ету керектігін бір айтып өтіп кетейікші, чтобы это не казалось, что это легко. Да. Дегендей нәрсе болмаса, шы өзіңнің нең бойынша, тәжірибең бойынша қаншама, енді әрине сен сүйген нәрсеңді
жақсы көрген нәрсеңді жеңіл істей бересің, ол саған қиын емес, это понятно. Біз мысалға өткенде ғана талқыладық та, ағылшын тілін колледжде там ойбай маған айтады да, сен таң алтыда тұрып оқушы едің ғой, қалай қиналмадың ба дейді. Мен айтамын, маған қиын емес, ол мен жақсы көріп істедім ғой деймін да. Жақсы көрген нәрсеңді, қазір мысалы бір сағатымыз қалай өтіп кеткенін білмей қалдық қой. Иә, это понятно, но тем не менее усидчивость, қаншама еңбек сол жағынан қалай болды сен өзіңде? Меніңше кейде біз мотивация бар ғой, кәдімгідей натуральный мотивация, любопытство, соны переоцениваем, иногда ол азбылық болады. Мысалға мен жақсы көретін примерім, вообще неге адамдар сен неге жұмысыңды айти кейде ұнатпасаң да отырасың жұмыста деп айтады да. Мен айтамын, мен егер маған біреу ақша төлесе, любой нәрсе істе, мысалы ол үшін ақша төлеймін десе, мен отырып алып, наверное, PlayStation ойнар едім FIFA-мен ше. Бірақ онда мен 8 сағат отырып істемеймін, 9-да келіп күніге 6-да кетіп FIFA ойнасаң мен де одан жалығып кетемін. Хотя ол менің ең сүйікті бір досугым болуы мүмкін да. Сол сияқты даже сүйіктісің де сен постоянно отырып істей алмайсың, ол қай жерден жақсы көрсең де бір шаршайтын кездерің болады да. И сол кезде саған дисциплина көмектеседі. И дисциплина деген ол просто өзің тәрбиелейсің, басқа ол жерде бір несі жоқ. Бір сен постоянно мотивация іздегеннен ол мотивация шыға бермейді, кейде бітеді. Саған просто приходится сидеть и сделать. Ол өте ауыр нәрсе, қазір тем более соцсеттердің несімен, дофаминовый не бар ғой, зависимость бар бізде соцсеттер, инстаграм, солардың тоқтатып фокус жинап істеу қазір өте қиын болып кетті. Біз қайта кезімізде оңай болған шығар, наверное. Қазір вообще дистракшн разы. Иә, қазір дистракшн көбейіп кетті. Вообще телефондарды уведомление лаж болса жиірек өшіріп тастап жүру керек в целом, не только оқыған кезде фокус жинаған кезде деп ойлаймын. И иә, жаңағы өзі колледжде оқып жүргенде, универде оқып жүргенде біледі, примерно үшінші екінші курста студенттер бөліне бастайды, оқитындар и оқымайтындар деп. Бөліне бастайды да, оқымайтындар. Да, да. Оқымайтындар тусада жүреді, ана істейді, мынаны істейді, көшіріп жүреді, оқитындар өздері бір тусасы кішкене бөлінеді да екіге. Сол кезде сен өзіңді қара қайық тусада жүрсің. Қай тусада болу керек екенін адам өзі білетін, түсінігі керек деп ойлаймын. Мен сол тусаға қарай жақында, естісең басқа тусаға кетіп жатқан болсаң. Но это не означает, сен ойбай отырып алып там кейде шығып тұру керек әрине, бірақ егер сен артында хвостың толы ананы істеген жоқсың, мынаны істеген жоқсың, мына жақтан үлгермей жатсың и тағы да бір жаққа бара жатсаң, там балалармен FIFA ойнауға бара жатсаң или там қыдыруға KFC жеуге кетіп бара жатсаң, может сен бірдеңе дұрыс емес жатқан жоқсың. То есть все таки жертваға бару керек, нельзя все успеть там, типа анау бар ғой, типа демалу, ұйқы и сабақ, осы үшеуінің екеуін таңда деген бар ғой. Сол, то есть үшеуінің екеуін таңдау керексің. Сен үшеуін таңдай алмайсың, үшеуін бірге таңдай алмайсың. Демалу, ұйқы, сабақ, үшеуін бірге таңдай алмайсың. Сөйтіп сен универде сол шутка, ну наполовину, но правда все таки ана fear of missing out дейді ғой. Мысалға нені уведомлениелерді өшіріп тастасаң бір нәрседен қалып бара жатқан секілді боласың да. Енді біз қазір жарайды, бизнеста жүрміз, біз кейде өшіре алмаймыз мысалға, өйткені маңызды қоңыраулар келіп қалуы мүмкін деген секілді. Бірақ студент болып жүрген балаларға мне кажется вообще можно успокоиться, честно говоря, да, и отключить там что то и сконцентрироваться на учебе. Подходы бар, Навал Равикант деген кісі бар, современный философ айтуға келеді, өзі венчур капиталист. Оның андай сөзі бар, уведомление это будильник, который кто то ставит для тебя, дейді. То есть син против твоей воли кто-то тебе будильник ставит. И так, если условия говорят про сам, на самом деле он ненормальный нерсе. Син вызвал будильник, вызвал говорю, да, и получается уведомление на лучше отключить. То есть куб приложение для Инстаграм, уведомление спокойно из другого. Ищем сам Инстаграм, срочно делаем их хорошо. Слушай, делаем, например, WhatsApp кажется, да, там, Telegram, WhatsApp кажется, мука, телефон кажется, мука, да. Я. Баскать куб приложение для рен, уведомление полностью ошибся, вот. Сен өзің босаған кезде кіресің. Қазір бай дефолт ана WhatsApp-қа жазсаң, тез жауап бермесе бір игнорит етіп отқан сияқты болып қалады ғой. Иә, вот олай болмау керек та. Сен адам, сен уважать көресің, ол басқа тірліктері бар. Соның менің ойымша, сол үшін мен өзім көбінесе телефонымды неге беззвука болып қоямын и көбінесе мамадан сол үшін ұрыс істеймін. Бірақ сен немене министрсің ба, немене бәрі ұрсатындар бар, бірақ ол ешқайсысы срочно емес, шыдайтын жұмыстар көп. По идее, если срочно болса звондайды. Да, срочно болса звондайды. Тауып алады ғой. Тауып алады, иә. Сондықтан ол менің ойымша нормальный нәрсе, сен зато миың тыныш болады. Осы бір негізі керемет культура, үйренетін шек и көбірек айту керек осы туралы. Директор мырза келген кезде айтады да, маған жазады дейді да, алеке осындай осындай деп, мен үлгермеймін ғой жауап беріп, алеке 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 деп жазады дейді. Иә, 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 болды ғой неде подкастта. Иә, мен оны көрдім, сол кажется сол выпускта. Иә, сондай байқаймын кейде адамдардан. Иә, енді айтып кеттік жалпы, бұл көп, біз әрине
тез айтып жердік, мысалы, 2 жыл былай істесең, senior manager болып кетесің. Иә, ол 2 жыл деген как будто бір само собой болатын нәрсе сияқты, на самом деле, я ол қаншама стресс, қаншама кейде бір күндер болды, әсіресе компьютердің бактары андай, сен не ғұрлым ұзағырақ отырсаң, со ғұрлым көбірек жұмыс істемейсің, кейде бір бакты бес сатып қоясың, майда бакты ше, болмайтын нәрсе енші. И сол үшін түнімен отырып істейтін кездер болады да. И оның бәрін как будто нормальный болып кеткен сияқты айтып отырмын, но бірақ бәрінде болған нәрсе. Мен өзім бір рет ұйықтамай азанға дейін бір не істеген кездерім болған. Олай істемеңдер, оказывается, дұрыс емес екен вообще. Но мен сегізде сондай істеген кезім болған. Все-таки өзіңнің қанша жұмыс берушің мықты болса да, авторитетің болса да, өз уақытыңды кішкене құрметтеу керек. Иә, жұмыс артық істесең, сен өзің косягың болса ғана артық жұмыс істе, бірақ одан артық беріліп тоже керек емес нәрсе негізінде. Балансты ұстай беру керек. Айтатын нәрсе көп, әлі ше. Негізі иә. Иә, әлі көп. Сен енді Алматыдасың ғой. Астанада болғанда, мне кажется, мы еще чаще там записывали. Но, тем не менее, күшті әңгіме болды. Көп рахмет, уақыт бөліп келгеніңе. Мен негізі ойлаған, біз біраз тағы айтамыз, бірақ бір сағаттың ішінде тупо әшейін минтеріңді көз бітпей қалды. Біз бөлейік онда екі частьқа. Тағы да ой жинақтап келіп, екінші частьын тағы да жазайық. Тағы да ұсынарым, біз даже через телефонный подкаст жазайық келесі шоу. Сен Алматыда болған кезің өзінде. Если это возможно. Былай істесек те болады деп ойлаймын. Менде де мынандай камера бар, қойып қоямын, екеуміз видеоны сөйлесеміз да, но потом мен саған видеоны жіберемін, монтажда как будто екеуміз. Точно. Иә, сөйтсек те болады. Көрейік. Ұнады ма жалпы, нормально? Жақсы, иә. Көптен көп рахмет. Телек кеттім кішкене бірақ. Ыстық болып кетті мына жер. Мынаның ыстығы келеді. Енді құрметті көрермендер, көптен көп рахмет сіздерге де уақыттарыңызды бөліп бізді аяғына дейін тыңдағандарыңызға. Пікір қалдырыңыздар, лайк басыңыздар. Данияр Муханов бауырымыз міне сіздер үшін уақытын бөліп келіп, өз тәжірибесін бөлісіп жатыр. Тағы да бөлісе беремін деп сезіліп тұр ниеті. Сондықтан да пікір қалдырып, Даниярдың да жақсылық тілеп қойыңыз, сәттілік тілеп қойыңыздар жұмысында. Әлі талай-талай істелінетін жұмыстар алда көп. Сондықтан да келесі подкасттарда кездескенше порталға міндетті түрде тіркеліңіздер, біздің социальный сеттерге жазылыңыздар. Қызық-қызық контенттер жазып отырмыз енді осы жерде. Жақсы, дәке, сәттілік сізге. Жақсы.